ардақтағайын Төлернаның тікелей эфирінде күн шуақ бағдарламасы. Құмбатты көрермен, эфирімізді бастамас бұрын өздеріңізге айтар ақпаратымыз бар. Су тасқынына байланысты өңірде табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Аймақ басшысы Нариман Төреғалиев кеше облыс халқына үндеу жолдап атқарылып жатқан жұмыстарды баян етті. Қазіргі таңда су басқан аудандардағы 4000-нан аса адам қауіпсіз жерге көшіріліп, оларға қажетті жағдай жасалуда. Қауіпсіздік шаралары да күшейтілді. Тасқынмен күреш жұмыстарына өңірдегі барлық күштік құрылымдар мен еріктілер жұмылдырылған. Оралда эвакуациялық пункттер үшін 8 орын анықталса, оның 5-еуі толық жасақталған. Қандай да бір жағдай туындай қалса, 55 40 88 номеріне немесе 109 байланыс номеріне хабарласа аласыздар. Ер еңбекте елдік қиындықтасын ала тайтып келмейтін апаттан зардап шеккен халық жалғыз қалған жоқ. Көмек жан жақтан ағылуда. Қиын жағдайға тап болған жерлестерімізге қолдау көрсету мақсатында ақжайық қоры арқылы қаражат жинау жалғасуда. Бірлігі бекем еліміз бұл сынды да артта қалдырары анық, біздің күшіміз бірлікте. Кітап асыл қазына, ал кітапхана ғасырлар бойы келе жатқан шырағы бейік парасат пен білімнің киелі қарашаңырағы. Құмбатты көрермен, бүгін халықаралық балалар кітабы күні. Өңіріміздегі руханият ордаларының мамандары бүгін біздің ортамызда қонақта. Таныс болыңыздар. Айман Ниязова, Хамса Есенжанов атындағы облыстық балалар және жасөспірімдер кітапханасының кітапханашысы, сондай-ақ Шолпан Көшетова, Хамза Есенжанов атындағы облыстық балалар және жасөспірімдер кітапханасының кітапханашысы, және де Жанаргүл Жаңабергенова, Хамза Есенжанов атындағы облыстық балалар және жасөспірімдер кітапханасының әдіскері. Хош келдіңіздер. Өздеріңізді күн шуақтың төрінен көргенімізге қуаныштымыз. Алтын уақыттарыңызды арнап келгендеріңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Сұхбатымыздың басын осы бір күнде өздеріңіздің кітапханаларыңызда атқарылып жатқан тағылымды шаралардың легіне тоқталып бастайық. Апталық өтіп жатыр екен, осы бір балалар кітапханаларының күніне байланысты. Рахмет. Хамза Есенжанов атындағы облыстық балалар және жас өспірімдер кітапханасы бүгін атаулы мерекеге үлкен дайындықпен келеді. Себебі біздің кітапхана балалар мен жас өспірімдерге арналғандықтан осы мереке біз үшін үлкен маңызы бар деп есептейміз. Халықаралық балалар күні жалпы дат жазушысы Ганс Христиан Андерсеннің туған күніне орай 1956 жылдан бері тойланып келе жатыр. Және бұл негізгі шараның мақсаты әлем балаларын әдебиетке, соның ішінде кітапқа деген қызығушылықтарын оятуға үндеу деп айтуға болады. Және осы бағытта біздің кітапхана жыл сайын өзіміздің жоспарымызда міндетті түрде 2 сәуір халықаралық балалар күніне арналған үлкен шаралармен бастау алады. Мысалға айтар болсам, бүгін осы апталық бойына біздің кітапхана «Сәлем кітап апталығы» атты апталықты тың ашылу салтанаты өтуде. Бұл ашылу салтанаты кезінде шараға осы қаламыздағы номер 1 мектептің 5 сынып оқушылары, бөбекжай, балабақшадан және мектептен тыс орталықтың бокал үйірмесінен, би үйірмесінен оқырмандарымыз шақырылады. Және үздік оқырмандарымыз, үздік оқырман 2023-тің қорытындысы ретінде үздік оқырмандарымыз марапатталады. Жақсы, рахмет. Жанаргүл ханым, өзіңіз де осы бір шараларға тоқтала кетсеңіз. Мен қайырлы күн, құрметті көрермендер. Шолпан Қадеш қызы боламын. Енді елімізде мақал бар ғой, апат айтып келмейді деген, от пен су тілсіз жау деген. Мына батыс өңіріне бір үлкен тосын болып жатыр, тосын жағдай болып жатыр. Осы кезде халқымыз айтқан ғой, енді бір жұмыла көтерген жүк жеңіл деп, осы жүкті бәріміз жұмыла көтеріп, бірге бір-бірімізді қолдап, қолпаштап өткізуге шақырамын. Бір жерден бәрімізде бір-бірімізге көмек қолымызды созып, бұл қиындықты жеңеміз деп ойлаймын. Енді жаңа әріптесім Айман айтып өткендей, біздің кітапханамызда жыл сайында осы 2 сәуір кітап күні үлкен мереке болып тойланады. Бүгінгі мерекелік кештің шымылдығын кішкентай шағала бөбекжайының бүлдіршіндері өздерінің әсем әндерімен, қолшатыр биімен мерекенің сәнін келтіріп ашып береді. Бұл кішкентай, біз негізі кітап оқуға кішкентай, мен өзім мектеп жасына дейінгі
балаларға қызмет көрсетін және бірінші төртінші сынып оқушыларына қызмет көрсететін бөлімде жұмыс жасаймын. Сондықтан да қаладағы бөбекжайлардағы тәрбиеленушілердің барлығында біз әуелі кітапты сүйуге, құрметтеуге тәрбиелеу үшін қала бөбекжайларын аралап, өзіміз кітапханамыздағы ең қызықты деген, ең әдемі деген кітаптарымызды апарып, оларға көрсетіп, таныстырып, олармен бірге ойнаймыз, күлеміз, кітабымызды көрсетеміз, сөйтіп оларды кітапты сүйуге, қадірлеуге баулаймыз. Кітапты сүйіп оқысын, олар кітаппен жұмыстана білсін деп кішкентай кезінен бастап оларды кітапханаға шақырып, сөйтіп тәрбиелейміз. Міне соның нәтижесінде бүгінгі мерекемізде бұл балабақша бүлдіршіндері мерекеміздің сәнін келтіріп, әндерін шырқап, билерін билеп, өз өнерлерін көрсетіп бастайды. Жақсы, рахмет. Біздің бөлімнен де осы жаңа үздік оқырман жыл бойына көп кітап оқып, үздік оқырман аталған екі оқырманымыз марапатталады. Ол жаңағыдай кішкентай кездерінен тіпті мектепке бармай тұрып, біздің бөлімге ата-аналарымен, әжелерімен, аталарымен, немесе тіпті қасындағы көршілес достарын ілестіріп келіп, оқып, кітапты сөйтіп жүріп, жыл бойына жаңағыдай көп кітап оқыған оқырман марапатталады, саналады. Мысалы, барлық формулярды қарап, біздер мына бала неше кітап оқыды деп, соның ішінен жеңімпазын ғана іріктеп алып, ұсынамыз сыйлыққа. Үлкен дипломмен марапатталады, сыйлықтар алады. Ол жыл сайынғы дәстүрлі біздің дәстүріміз осылай жалғасып келе жатырған. Жақсы, рахмет. Шолпан Хадишқызы, өзіңізден кереметті ақпарат алдық. Жаңаргүл ханым, өзіңізге де сөздің кезегін беріп, сіздің де атқарылып жатқан жұмыстардың жайына тоқтала өтейік. Рахмет, я бүгін енді бағдарлама келіп отыр. Бағдарламаның басында төтенше жағдайлар елдегі айтылып жатыр. Енді мен де осы елдің азаматшасы ретінде айтарым, халыққа осындай апатқа тап болған алдымен сабырға шақырам. Және де осы қазір қай жерлерде қор ашылып жатыр, көмек қолдар созылып жатыр, сондықтан да осы облысымыздың әрбір тұрғындарын бейжай қарамай, осы адамдардың қазір қиын қыстау жағдайда олардың басына төнген қиыншылықты бірге көтерісуге шақырам еліміздің азаматтарын. Және де енді бүгінгі бағдарламадағы неге тақырып бізде де бүгінгі халықаралық балалар кітабы күні. Енді әдіскер ретінде мен тек қана біздің қазіргі әріптестеріміз айтқандай, біздің кітапханада тойланып отырған жоқ, немесе апталық өтіп отырған жоқ. Бүгінде облысымыздағы 12 ауданның барлық кітапханаларында бүгін жақсы шаралар өтіп жатыр. Енді осы жаңа әріптесіміз айтқандай, 1956 жылдан бастап осы тойланып жатырған халықаралық кітап күнінде бұл қай ел болмасын өзінің елінің жазушысын, өзінің еліндегі балаларға арналған кітаптарды насихаттайды. Соларды насихаттау барысын мақсатында алдымен конференциялар, фестивальдар, көрмелер ашылып жұмыс жасалды. Енді ұрпағының білімді және саналы бөлу үшін қай мемлекетке қарап жатпайды. Біздер де өзіміз Қазақстан Республикасы, мысалы бүгінгі күні балалар әдебиетінің дамуына көп көңіл бөледі. Балаларға арналған әдебиеттердің, балалар жазушыларының елге танылған, олардың мысалы бастамалары болса, соларға қолдау көрсет отырады бүгінгі таңда. Енді бір ғана мысалы жақын осы өзімізге танымал Теректі ауданы алсақ, қазіргі апат жағдай қарамай, сол Теректі аудандық балалар кітапханасы бар бізде. Сонда бүгінгі таңда қазір мысалы біздерде оларда Бердібек Соқпақбаевтың 100 жылдығы, иә, бәрімізге белгілі. Сол жазушымыздың бәрімізге танымал «Менің атым Қожа» повесті бойынша бір кітаптың мұражайы өтіп жатыр. Яғни сол мұражайда баңа кітаптың Қожадың бастап киносы бәрінен мұражай қойылып, мұражайға саяхат жүріп жатыр. Сонымен бірге балалық шаққа саяхат атауымен кітап көрмесі жүріп жатыр. Бұдан басқа енді осы кітапханада бір жақсы кітаппен әлем көңілді деген тақырыпта библиодетектив өтіп жатыр. Баңағы детективте бұнда әріптестеріміз оқырмандарға қызықты болу үшін шарлар дізбегі, яғни шарлардың ішіне ертегілерге байланысты сұрақтар қойып, соны қызықты етіп шарды жару арқылы оқырман өзіне сұрақты алып, жауап береді ертегі туралы. Немесе онымен басқа мысалы
әртестеріміз ұйымдастырған, бұл деген не бар? Кейіпкер бейнесі дейді. Яғни, кітап бір кітапты алады, кітапта бір кейіпкерді оқу арқылы қандай да бір жануардың немесе басқа бір нәрсенің ізі жасырылады. Яғни, балаларға осындай жақсы библиодетектив ұйымдастырылады. Немесе, мысалы, Қазталық ауданында балалар кітапханасы бар, оларда екі жалпақталда балалар кітапханасы бар, және ауданның өзінде балалар кітапханасы бар. Оларда бүгін сол Бердібек Соқпақбаевты оқимыз марафон жариялап, жылдың басында осы бір ел бір кітап бойынша таңдалды ғой, сол кезде байқау жариялап, сол байқау қорытындысы бойынша үздік деп танылған оқырмандарын марапаттайды. Сонымен бірге тағы да оларда осы балалар кітабына арналған ертегілерден бастап ауыз әдебиеті, олардың кейіпкерлерін оқыту арқылы, немесе кейіпкерлерін киініп балаларға қызықты сұрақ беру арқылы жақсы іс-шаралар өтіп жатыр бүгін аудан көлемінде де бізде. Рахмет. Осы тұста бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, жауап бере кетейік. Қымбатты көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн. Алло, саламатсыз ба. Қайырлы күн. Мына Күншуақ бағдарламасының жүргізушілеріне, қонақтарына енді жақсы ниетімді білгізейін деп отырмын. Мен енді Теректауданы Ақжайық ауылынан зейнеткер ұстаз Айман дейтін біздің құдашамыз отыр екен. Ол кісі енді кітапханаға еңбегі сіңген адам ғой. Енді мына жақын арада тек осы ана жұмада мына бір Ежания бір кітап деген Бердібек Соқпақбаев деді, бәріміз де білеміз ғой. Жаңағы оның менің атым қожа, өлгендер қайтып келмейді, балалық шаққа саяхат деген повестері, кітаптары бар ғой, енді кинода шығып жатыр екі осы кітабы бойынша. Бірақ біздер осы жаңағы кішкентай екінші класс оқитын немерем бар еді, Тахмина деген, сонымен поэзиясына бет бұрдық. Бердібек Соқпақбаевтың Бұлақ дейтін өлеңдер жинағы бар екен, сондағы жаңағы өлеңдерді қарап отырып сол кішкентай қызыма бір өлеңді жаттатқанмын. Ол кезінде біздер де сол жаттағанбыз: жүріңдер балалар, сырғанақ тебеміз, құрыштай құрышпай шынықсын денеміз деген. Яғни Бердібек Соқпақбаев балаларға арнап та көптеген өлеңдер жазған ғой, достық туралы, жаңағы мектеп туралы, ауыл туралы, табиғат туралы. Соның бәрін қызыма түсіндіріп, яғни сол үлкен өлеңін жаттаттым. Сол жақсы болды деп ойлаймын. Енді біздер дүние жинамасақ та кітап жинаған қазақпыз ғой өзіміз, енді 40 жыл мұғалім болғандықтан. Себебі бәрі керек, осы кітаптардың барлығы менде бар. Енді сіздерге мол табыс деймін, дендеріңіз сау болсын. Енді кітап дейтін білім бұлағы деп өскен ұрпақпыз ғой біздерде. Әрине кітап оқымайтын адам мен түсінбеймін. Өзіміз 80-ге қарай кетіп бара жатсақ та қазір осы мына диван үстінде отырмын, айналамда кітап, кроссворд, журнал, газет. Ал кітап оқымаса осы балаларға қиналамын. Көптеген кітаптарды жинадық қой. Енді мынандай қиын жағдай болып жатыр ғой қазір елімізде. Мына біздің Теректі ауданында Аңқатыға жақын арада біз өзімізше көмегімізді көрсетіп барып келдік. Жолдасымыз екеуміз, енді біздер үлкен кісілеріміз ғой, мұғалімдерміз, сондықтан да біз қарап қалмайық, ең болмаса бір тамшы болса да көмегімізді көрсетейік деп. Бірақ әкімдер бәрі соның басында, халық жақсы тамақ пен азықпен қамтылған, тек үйлерінің бәрі суға кетіп жатыр енді. Бірақ бұның бәрі де өтеді ғой, өтіп кетеді, көмектеседі халық болып, барлығы көмектесіп жатыр деп ойлаймын. Енді бар қиындықты да жеңеміз ғой. Енді ораза айы бітуге келе жатыр, енді ораза қабыл болсын ұстаған адамдарға. Енді жақсылық пен жақсы денсаулық пен ораза айына аман есен жетейік. Сізге барлық жақсылықтар тілеймін. Рахмет. Осылай бізге хабарласып, ой пікіріңізбен бөлісіп, ақ тілегіңізді арнап жатқаныңызға біз де сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Сұхбатымызды одан әрі жалғай отырайық. Айман абайқызы, жалпы осы кітапхананың кітап қорына тоқталсақ, қанша кітап қазіргі уақытта бар, және оның қаншасы балалар әдебиетіне тиесілі? Жақсы, рахмет. Жалпы біздің кітапхана үлкен бай деп айтсам қателеспеймін. Себебі біздің кітап қорында 207 мыңнан астам кітап қоры бар, соның ішінде 96 мыңы балалар әдебиеті. Ал балалар әдебиеті дегендіктен, мысалы мен өз басым 5-тен 9 сынып оқушылардыға қызмет көрсететін бөлімде, яғни орта бөлімде қызмет атқарамын. Және осы бөлімде балаларға арналған кітаптардың көпшілігі осы бөлімде жинақталған десем дұрыс болар. Және бүгін мен сіздердің алдарыңызға, осы оқырмандарымызға
балаларда қазір соңғы кезде жаңа түскен әдебиеттермен соның ішінде сұранысқа көп ие болған әдебиеттерді алдарыңызға келіп қойып отырмын. Оларды атап айтатын болса, Дүкенбай Досжаны мысалы екі кітабы бар, мына жерде ауылдан шыққан миллионер және мақсатқа жетер жолда аттык жас өспірімдерге арналған. Және бұл кітапты негізі оқыған әрбір бала менімше болашаққа өздерінің жоспарын құрады деп ойлаймын. Себебі бұл кітап негізгі жаңағы шынайы өмірден алынған әңгімелер желісі. Сондай-ақ мына Алтыншаш Жақанованың «Апа сені сағынамын» атты кітабы, ол да балаларға арналған повестерден, әңгімелерден тұрады. Оқуға жеңіл және жазуы да ірі әріптермен көрсетілген, өте жақсы оқылады. Сондай-ақ мына Елгезектің кітабын айтар болсам, «Болмаған балалық шақ» атты кітабы. Бұл уже 2 жыл болды, қазір оқырмандардың қолында, қолдан қолға түспейді десем, дұрыс болады. Көп сұранысқа ие, оқырмандар күтіп жүріп, осы кітапты ізденіп оқиды. Сондай-ақ бұл біздің кітап қорына Ахмет Байтұрсынұлы кім, мысалы, алдарымызда мен алдына әкеліп қойдым. Мұнайт Басов туралы жақсы бала тілімен жазылған, түсінікті, иллюстрацияланған жақсы кітаптар бізге көптеп келуде. Жақсы, керемет, рахмет. Жалпы балалар әдебиеті халық ауыз әдебиетінен бастау алады деп айтып жатамыз ғой. Осы тұрғыда Шолпан ханым, өзіңіз бізге батырлар жырының, бесік жырының біздің осы бір кітапханамызда қалай сақталып жатқаны, қалай насихатталып жатқаны бағытында айтып берсеңіз. Жақсы, рахмет. Енді халқымыз ертеде ауыздан ауызға, ғасырдан ғасырға тек осы бүгінгі күнге дейін ауыз әдебиеті арқылы ғана жеткен ғой бізге енді. Таңды таңға үріп, жыр айтатын ағаларымыз, аналарымыз, со балаларының қастарына отырып алып, кішкентайынан естісін, білсін деп отырғызып қойып, жырлайтын болған сол замандағы адамдардың есте сақтау қабілетіне мен өзімде таңғалам. Қазіргі үйдегі немерелеріміз жаттау беретін болса, үйге көптеп көлемдеп жаттап жатамыз ғой. Ал сол кездегі балалар сол жаңағы жыраулардың айтқанын қағып алып, таңды таңға айтып отыратын жырлар болған. Міне осы жырларды насихаттау мақсатында осыдан 5 жыл бұрын біздің бөлімде «Батырлар жыры ұрпаққа мұра» жобасы қолға алынған болатын. Бұл жобаның мақсаты жаңағыдай кішкентай өскінді батырлыққа, өз елін, отбасын қорғауға тәрбиелеу, батырлыққа тәрбиелеу болып саналатын еді. Және ұмытылып бара жатырған жырларды насихаттау, оларды жаңағыдай халық арасында, кішкентай оқушылардың арасында насихаттау болып табылатын болды бұл жобаның мақсаты. Жақсы жоба мен жақсы жұмыстандық. Ең бірінші біздер жаңағы мектеп алды даярлық сыныптарынан бастап жұмаға бір рет барып, мысалы Алпамыс жырын бастап оқып береміз. Жаңағыдай балалардың құлағында қалсын деп кітабымызды, жырларымызды ала барамыз. Сосын тек қана жырмен жалығып кетпесін деп асығымызды жаңағыдай алып барамыз. Бірге ойнап ұлттық ойындарды ойнасын, жыр тыңдаудан жалығып кетпесін деп жаңағы кітап қорымыздағы осы батырлар жыры туралы кітаптарды алып барып таныстырамыз. Сөйтіп кішкене-кішкенеден басталып бұл жобамыз үлкен деңгейге жетті. Жаңадай бірінші жылы тек қана оқушылар арасында емес, ата-аналарымен бірге отбасылық жыр айту жарысына қатысты. Түрлі бағытта осы 5 жылдан бері көпшілік шараның қандай түрі бар, сол түрінің бәрінде қамтып өткізіп келдік осы күнге дейін. Енді соның қорытындысы ретінде биылғы жылы біз құрал дайындап отырмыз. Бұл құралдың ішінде осы 5 жыл бойы істелінген жұмыстар, жаңағы кештердің сценарийлері, фотосуреттер, жаңағыдай және дискіге жазылған жаңағыдай телевидениеге барғандары, немесе балалардың орындаған әндері бәрін сақтап, жинақтап қойып, бұл құралды шығаруға дайындап отырмыз. Жаңағыдай біздің кітапханада бастауын тапқан бұл жоба барлық ауданымыздың, облыстардың желісін тапсын деген мақсатта, осы құралды пайдалана отырып, жұмыстарына енгізсін деген мақсатта. Енді осы өткен жылы күзде ғана челлендж өткізді осы Алпамыс батыр мен Қобыланды батыр жырына арнап.
бұл челленджде біз тек қана өзіміздің облысымызды ғана емес, Ақтөбенің балалар кітапханасы және Түркістан қаласының балалар кітапханаларын тарттық. Жаңағыдай біздің өлкемізде осындай жұмыс жатып жатырғанын білсін, жұмыс жүріп жатырғанын қатысын деген мақсатпен басқа тіпті республика көлеміне де шығып, біз басқа кітапханалармен байланыс жасадық. Барлық аудан кітапханашылары, аудан кітапханалар қатысып, үлкен көлемде өтті бұл челлендж. Көптеген оқушы қатысып, тіпті түрлі бағытта біреулер батырлар жүрін атқа мініп тұрып жырлағанда өзімізде таңғалып қалдық енді. Жақсы өтті, естелік болсын деген бағытта. Бұл жоба тек қана біздің кітапханамызда сонымен бірге бесік жыры тобы, өнер бөлімінде бесік жыры жобасы бар. Ол жалғасын тауып, мінекей түрлі шараларын өткізіп, өте жақсы деңгейде өтіп жатыр бұл жобада. Халық ауыз әдебиеті біздің ұлттық құндылықтарымыздың сақталуының да негізгі кепілі ғой. Керемет, рахмет. Қымбатты көрермен, мазмұнды сұхбатымызды әуезді әннен кейін жалғайтын боламыз. Төлярна қосулы болсын. Қымбатты көрермен, Күншуақ бағдарламасы тікелей эфирдегі жұмысын одан әрі жалғастырады. Бүгін біздің студиямызда руханият ордасының сақшылары, кітапханашыларымыз. Айман ханым, жалпы өздеріңіз қызмет ететін кітапхананың қандай жобалар аясында қызмет атқарып жатқанын айта кетсеңіз. 2024 жылдан бастап, жерлес ақын жазушылардың шығармаларын насихаттау бағытында біздің кітапханада Қайрат Жұмағалиевтің «Нарым құмын аңсаған Қайрат ақын» атты жобасы қолға алынды. Жобаның мақсаты, жаңа өзіміз айтып өткенде, жерлес ақын жазушылардың шығармаларын насихаттау. Осы бағытта біздер осы биылға жоспарлаған болатынбыз, сол жоспар бойынша қаңтар айынан бастап бізде үлкен мерекелік шара өтті. Ол жаңа «Нарым құмын аңсаған Қайрат ақын» атты шара өтті. Сол шараға өзіміздің қаламыздағы 30-шы, 47-ші, 49-ші мектеп оқушылары, 5-ші, 9-ші сынып аралығындағы мектеп оқушылары шақырылды. Сондай-ақ шарада Қайрат Жұмағалиевтің өмірі мен шығармашылығы туралы әңгіме қозғалып, содан кейін қазіргі оның ұрпақтарының атынан Жанар Қайрат қызы үлкен әкесіне деген сағынышын, әкесіне деген жаңа махабатын, ақжайыққа деген сағынышын үлкен бейнеролик арқылы бізге жеткізді. Жалпы бұл жобаның аясында біз кеше 8-ші наурызға таман Қайрат Жұмағалиевтің анасы, жаңылғаны бөкен қызына арналған «Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды» атты үлкен мерекелік шара өтті. Ол шарада да біздер қала мектептерімен, жалпы біз мектептерде, қазір қала мектептерінде оқитын мектеп жобасы аясында біз қала мектептермен тығыз байланыста жұмыс жасаймыз. Біздің өзіміздің оқырмандарымыз бірге қала мектептерінің оқушыларын біз оқырман ретінде тарту арқылы осындай бірлесіп жұмыстанамыз. Мектеп кітапханашылары бар, ұстаздары бар, әрине мектеп басшыларымен келісе отырып, біз өткен шараларымызға осы барлық өзіміздің жасымызды қамтитын оқырмандарды шақыруға, кітапханаға, кітап оқуға тартамыз. Қайрат Жұмағалиевқа келіп тоқталатын болсақ, ол өзімізге белгілі, күллі қазақ әлеміне артына үлкен өзіндік орны бар үлкен ақын, және анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды деп, бүкіл әйел адамзат баласына үлкен ескерткіш ретінде тастап кеткен бір әні бар. Біз міндетті түрде қай-қай шарамызды осы әннің әнді орындап, сол әннің, сол шараны осы әннің орындауымен аяқтаймыз. Жақсы, керемет, рахмет. Жанаргүл ханым, өзіңізде өнер бөліміндегі үйірмелердің атқарып жатқан жұмыстары жайында көрерменге ақпарат берсеңіз. Иә, мен де соны айтқым келіп отыр. Біздерде өнер әдебиет бөлімі бар. Яғни ол бөлімде барлық театр, кино, өнер адамдар туралы кітаптар жақсы жиналған. Ертегіздің ана патефон, пластинкаларын сол бөлімнен табуға болады. Мұражай сияқты бір бөлмесінен. Енді осы бөлімде мен айтқым келгені, бұнда қолөнер үйірмесі бар. Қолөнер үйірмесі, яғни бұнда биылғы жылы бұл түгімен айналысады. Бұған дейін біздерде бисер,
су моншақтармен жұмыс жасаған. Қазір кезде бұнда әдейі қыздар келіп тігінмен айналысады. Тігінмен айналысқанда қазір енді бәріміз белгілейміз ғой, біздің ою, нақышта маталар бар ғой, солардан түрлі бұйымдар қыздар бастапқы кезде неге бояғыш заттар салатын, кішкентай шағын сөмкелер тікті. Содан кейін осы 8 мартқа қарай қыздар біздің әріптестеріміздің бастау несі ғой, қолдауы, солардың көрсетуімен аналарына сыйлық ретінде сыптырма бар ғой. Лансатын. Сондай жасады, иә. Енді осы бөлімде сонымен бірге енді қазір қолөнер болғасын, жақсы бір бастама бастағысы келіп, бұл бөлім құрақ құрауды да істеп отыр. Енді қазақта құрақ құрау баңағы біздер салт-дәстүрді айтып отыр, ауыз әдебиетін айтып отыр. Сонымен бірге енді қазақтың қолөнері бұл да бір тәрбиенің көзі. Құрақ құрағанда қазақ айтады ғой, құрақ құрау енді бірігудің белгісі сияқты. Немесе құрақты құрауып бастағанда біздің қазақтар ысырапшылдыққа жол бермеу мақсатында кішкентай қалған маталардың қиындыларын керегіне пайдаланған. Немесе мысалы құраққа ең өзінің қадірлі деген қонағын отырғызған. Яғни әсемдікте бар бұнда, бұнда үнемшілдікте бар құрақ құрауда. Енді сол құрақ құрауды қолға алып отыр. Құрақ құрауды бұлар бастаған кезде өнер бөлімі баңағы өздерінің үйірмесінің бастау ретінде биыл осы наурыз айының ортасында үлкен эстафета жариялады. Аты да сол құрақ құрау бірігудің белгісі эстафетасы. Бұл енді біздің өзіміздің қала деңгейінен шығып облыстық деңгейде, яғни барлық өзіміздің 12 ауданға, соның ішінде қалалық кітапхананда қосып 13 кітапханаға жариялады эстафетаны. Ондағы мақсат құрақ құрауды дамыту, құрақ өнерін, құрақ өнеріндегі мысалы ептілік, ана мен бала қыздың ортасындағы байланыс, яғни құрақ анасы құрау отырып қызына құрақ құраудың жолын айтса, қызынан сабақ ретінде, яғни осы бағытта құрақ құрау эстафетасы. Және оны біздер тек қана өнер бөлімі өз алдына емес, бұл біздің кітапханада жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін оқырман отбасы байқауы болады. Май айында ана отбасы күніне, халықаралық отбасы күніне сол оқырман отбасы байқауымен байланыстырды. Бұндағы мақсатта сол баңағы оқырман отбасына қатысатын отанасы мен сол шаңырақтағы қыздың екеуі құрақ құрау арқылы бұнда да сол құрақ құрау өнерін әрі қарай дамыту, ана мен қыз баласының тәрбиесіндегі ананың рөлін әрі қарай өзіміздің қазақылықты да дамыту, сонымен бірге ана мен баланың арасындағы байланыс жақсарту мақсатында осы эстафета бізде қолға алынып отыр. Яғни біз өнер бөлімінің үлкен жұмыстарының бірі деп мен айтар едім. Осы бір керемет шараға қатысу үшін біздің аналарымыз бен қыздарымыз қандай талаптарға сай болу керек, қайда барып өтініш тапсыру керек? Бұл біздерде баңағы оқырман отбасы сайысы, бұл біздерде ережесі бекітіліп, аудандық неге орталық кітапханаларға жіберілді. Сол кітапханалар өздерінің арасында аудан аралық сайыс өткізеді. Яғни ауданның ауылдардан отбасылар келіп, яғни баңағы біздер қойған талаптарға сай, мысалы қолы икемді, шебер, немесе болмаса да білемін деген атана отбасы болатын болса, осы байқауға қатыса алады. Талпынысы бар жандарға ешқандай қарсылық жоқ. Жоқ, біздерде тек құпталады. Жақсы, керемет, рахмет. Жалпы бүгін халықаралық балалар кітабы күні деп айтып жатырмыз ғой. Кітапханашылар біздерде кітапты ең көп оқитын мамандар болып есептеледі. Дегенмен алғашқы кітаптарыңыз осы бір балалар әдебиетінен бастау алды ғой. Ерекше есте қалған кітаптар жайында ақпарат айтсаңыздар. Әрине, мысалы мен өз басым балалық кезімде Тоты құс деген бір кітап болды, қазір білмеймін естеріңізде бар ма жоқ па, Тоты құс туралы, және қазіргі менің атым Қожа кітабын. Мен ойлаймын, менің атым Қожа деген атты кітапты бір қазақ баласының бәрі оқыған болар деп ойлаймын. Және осы бағытты пайдалана отырып, мен айтып кеткім келіп тұр, биыл ЮНЕСКО көлемінде аталып өтіліп жатыр, және бір ел бір кітап республикалық акция аясында қазақ әдебиетінің көрнекті өкілі, классик балалар жазушысы Бердібек Соқпақбаевтың 100 жылдығына орай біздің кітапханада да үлкен шаралар өтуде. Мысалы, кеше ақпан айында осы акция
ұсынылғаннан кейін, осы Бердібек Соқпақбаевтың шығармалары ұсынылғаннан кейін, біздің кітапханада үлкен жоспар құрдық. Жыл бойына осы жаңаға айтқан Бердібек Соқпақбаевтың шығармаларын жыл бойына оқуға біз үлкен жоспар құрған болатынбыз. Және соның ашылу салтанаты өтті. Бердібек Соқпақбаевтың өмірі туралы Самал Бердібек қызы Соқпақбаевымен телефон арқылы хабарласып алдын ала. Және сол кісі өзінің әкеге деген сағынышын бейнеролик арқылы жеткізіп, және Ақжайық оқырмандарына өзінің сәлемдемесін жолдаған болатын. Ол шараға да біздің қала мектептерінің оқушылары қатысты. Және бір айта кететін нәрсе, сол шарада номер 44-ші Дінмұхамбет Қонаев атындағы номер 44-ші мектеп гимназиясының оқушылары балалық шаққа саяхат атты шығармасынан қойылым көрсетті. Сондай-ақ Батыс Қазақстан өнер бөлімінің университетінің өнер бөлімінің студенттері менің атым Қожа атты шығармасынан қойылым көрсетті. Және 37-ші мектеп оқушылары әжесінің әңгімесі атты кітаптарынан қойылым көрсетті. Ол қойылым барлық шараға қатысқан оқырмандардың көлінен шықты. Себебі сол кездегі ақ көйлек, қызыл галстук таққан Қожа мен қазіргі балалардың айырмашылығы енді жер мен көкте деп айтуға болады ғой. Дегенмен де сол кездегі балалық шаққа сол қойылымды көру арқылы жаңа кітапты өзім оқығанмен жаңағы қойылымды көре отырып мен сол балалық шағыма, балалық шаққа барып келгендей болдым. Сондай әсер алдым. Балалық шақтың бал күндеріне саяхат жасадыңыз ғой демек. Керемет, рахмет. Жанаргүл ханым, сіздің де балалық шағыңыздың сәулелі сәттерін еске салатын қандай кітап? Енді балалық шағымыз бізде шағын ғана ауылда өтті. Енді ол кезде біздерде қазіргі былай сөзбен айтсам бір кәрі адам сияқты көрінесің ғой. Кеңес үкімет уақыты, кеңес дәуірі ғой. Ол кездерде біздерде шағын ғана ауылдың өзінде дүкендерде балалар әдебиеті, соның ішінде қазақ жазушыларының кітаптары көп болды деп айта алмаймын. Бірақ енді мен есімде қалғаны, менің ағам, әпкем бәріміз бір алып оқыған бір сом 80 теңге тұрды деймін сол кездегі ақшамен. Шетелдік жазушы авторы Льюис Пик, кім екен, сол Лингрид, жоқ ол емес. Шатырда тұратын Карлсон бар ғой кітабы. Өте қалың кітап болды. Сол кітапты оқыған есімде, соны бір емес кәдімгі алып, үшеуміз оқығаннан кейін анау мұқабасы қалың болса да ол кітаптың соңынан тозып кетті де, ана кітапты оқын келмей қалып, қайтан бар сатып алған сол кітап есімде. Енді Шатырда тұратын Карлсонды білетін болар, енді Фрикенбук, анда кейіпкерлері бар ғой, қызықты, Балақай, қазір мультсериалдар да шығып жатыр. Енді сол кітап есімде менің қалғаны балалық шақта және қызықты етіп жасалған. Енді қазіргі кезде енді өзіміздің қазақ жазушыларына келсек, енді балалар емес, мен қазір есейе келе енді өзіміз тәуелсіздік алғаннан кейін жазушыларымыз таныла бастады, олардың кітаптары баспалардан жаңарып қайтадан шыға бастады. Сол кездерде менің өте әлгіден ұнатып оқитын бұл Мұқағали Мақатаевтың өлеңдері. Өте ұнайды поэзиясы, себебі адам қандай сәтте отырса да, қандай көңіл күйде отырса да, сол жазушының өлеңдерінен өзінің жанына жақын жуататын, кейбір кезде ақыл қосатын өлең жолдарын, сөздер таба алады. Мен осы Мұқағалиды жақсы көремін. Ал енді осы қазір мен тыңдап отыр ғой, біздің өліміміздің жерлестер осы жерде отыр ғой, үлкен ауылдық бәрі көріп отырған ғой. Мен айтар едім, қазіргі кезде мысалы өзіміз тәуелсіздік алдық, өзіміздің ақын жазушыларымыз мысалы қолға алынып жатыр, кітаптары шығып жатыр. Мен ата аналарға, соның ішінде жас ата аналарға айтар едім, бір сәт болса да мысалы кітап алып беріп балаларына бір сәт кітап ұстатып қойса, одан ол ешқандай балаға деген зиян, еш түк зиян жоқ, майда пайдасы мол болады. Себебі кезінде кітап оқып өскен ұрпақтарды қарап, бүгінгі ұрпақты салыстырса, кітаптың рөлі әр уақытта үлкен екен көруге болады. Сондықтан да мен тағы да айтам, кітап оқысын, кітап оқыттырсын, балаларын кітапқа құмар етіп тәрбиелесін. Жақсы, рахмет. Шолпан ханым, сіздің балашағыңызды еске салатын қандай кітап?
Мен балалық шағымды айтсам, әкем марқым кітап оқығанды өте жақсы көретін еді. Сосын ауылымызда әкем мен құрдас Тамара деген апай болды. Қызым бар Тамара апаңнан кітап алып келе қойш деп мені жұмсайды. Өзіне оқуға кітапты мен әкелем. Енді 5-6 оқып жүрген кезім шығар енді жұмсауға жарап қалған. Сосын жаңағыдай әкеме кітап аламда өзім жаңа кітапхана жаппай қызым өзіңге де қара деп сосын бірде қолма Қадыр Мырзалиннің өлең кітабы түсіпті. Баламын ғой енді ол кезде таңдау да білмейміз енді. Сосын жаңағыдай өлеңді оқып өлең оқуға құмар болып өстім. Осы Қадырды ақып өзіміздің жерлесіміз Қадырды арқылы мен өлеңге құмар болып өстім кішкентайымнан. Бәрі де ана бір өзіңнен басталды. Сен деп жаздым алғаш өлең дастанды. Қуандым ба, өзің бар деп қуандым. Жыладым ба, өзің жоқ деп жастамды деген өлеңін мен әр мейрам сайын анама құттықтау ретінде айтатын едім. Жаңадай өлеңге деген поэзия деген құштарлығымды осы кітап арқылы ала алдым, Қадыр арқылы ала алдым. Енді қазір біздің бөлімде осы Қадыр ақынға арналған бұрышымыз бар. Жаңағыдай онда барлық Қадыр ақынның еңбектері, шығармалары жиналған жаңаға Айман айтып өткендей әріптесім бізде әрбір шарада осы Қадырдың өлеңімен бастап, сонымен аяқтаймыз, насихаттап отырамыз шығармасын үнемі. Жақсы, керемет, рахмет. Айман ханым, эфиріміздің аяқталуына да бірер минуттар қалған екен, кітапхананың алдағы жоспарларын айтып, қорытындыласақ бірер ауыз сөзбен. Жоспарлы айтатын болсам, мысалы Қайрат Жұмағалиевтің 16 қыркүйек туған күніне орай облыстық мәнерлеп оқу байқауы өтеді. Және осы балалар жазушысы Бердібек Соқпақбаевтың 100 жылдығына орай осы айдың 16 күні облыстық сахналау фестивалі өтеді. Оған қала мектептері қатысады. Біз алдын ала сұраныс хаттар жібердік. Барлық мектептер келісті, сол фестиваль аясында Соқпақбаевтың шығармаларынан фестиваль ретінде көрсетеді. Өте жақсы тамаша өтеді деп жоспарлап отырмыз. Осы сәтті пайдалана отырып, қала тұрғындарын жалпы оқырмандарды осы біздің кітапханаға шақырамыз. Кітап оқиық, кітап оқып бай болайық, және осы жоспарланған шараларымызға да қатысуларын сұраймыз. Керемет, рахмет. Осындай талымды шараларыңыз жоғары деңгейде өтсін, ел үшін етіп жүрген еңбектеріңіз елене берсін деген игі тілегімізді арнаймыз. Қымбатты көрермен, Күн Шуақ бағдарламасының кезекті шығарылымы осымен тәмам. Шуақты күндерде жолыққанша.